Қарғанда пандемия кезіндегі шынайы оқиғалар негізіне түсірілген бірінші толқын деп аталатын кинотуынды көрерменге жол тартты. Фильмнің режиссері Арман Әлімжанов. 8 сериядан тұратын драмада төтенше жағдай кезіндегі елдегі қиын-қыстау кезең айшықты суреттелген. Туындыны толық әзірлеу үшін 8 ай уақыт кеткен. Актерлердің арасында індет жұқтырып ауырғандары тіпті жақындарынан айырылғандар да болған. Негізгі оқиғалар қала орталығында өрбиді. Кинокартина шынайы болу үшін жолдарға блок бекеттер қойылып, медицина қызметкерлері тәртіп сақшылары атсалысқан. Кино түсірілім кезінде екінші толқында болды, үшінші толқында болды. Сол кезде түсірілім кезінде біздің кездерде актерларымыз ауырып қап, кей кездерде түсіретін жерлерге кіргізбей қызыл болып кетті деп. Сол жерде қиыншылықтар болды. Бірақ сәтімен шықты деп айтуға болады. Қарағандыда негізі киноны жақсы көретін жас жігіттер, қыздар киноға түсемін деген белсенді қатысқан деген азаматтар көп екен. Мен сәтті шықты деп ойлаймын.